Былтыр бюджет түсімі жоспардан асыра орындалды. Шығыста ұлғайып, бірғатар түзетулер енгізуге тура келген. Бұл туралы облысы қоғамдық кеңесің тұрақты комиссия отырысында айтылды. Оған өңірдегі басқарма басшылар мен жауаптылар қатысып, қоғам белсенділері қойған сұрақтарға жауап берді. Әсіресе құрылыс, жол құрылысы саласы қызықтырды. Әдеттегіде қаржыны бөлу кезінде әлеуметтік салаға басымдық берілген. Мүмкіндік шектеулі адамдарды қолдау, аз қамтылған отбасыларға әлеуметтік көмек, сондай ақ халықты жұмыспен қамту үшін 9 миллиард теңге бөлінді. Бұл жерде аз қамтылған 30126 азаматқа мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек төлеуге 2,3 миллиард теңге бөлінді. Оның ішінде 1 жастан 6 жасқа дейін 8809 балаға 440 миллион теңгеге кепілдірілген әлеуметтік пакет берілді. Азық-түлік жиынтығы және гигиеналық құралдар. Мүмкіндік шектеулі адамдардың әлеуметтік қолдауға 1,1 миллиард теңге бөлінді. Оның ішінде енді санаторлық-курорттық емдеуге әлеуметтік қолдау алды 1724 адам. Техникалық көмекші құралдар мен арнайы қозғалыс құралдары сатып алынды. Протездеу бойынша медициналық қызметтер көрсетілді. 1684 мүгедек гигиеналық құралдармен және 1923 мүгедек техникалық көмекші құралдармен қамтамасыз етілді.